Ауырмаңыздар, ағайындар. Таң атпай система салып, өте қатты ауырып қалдым че-то. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн болсын бәріңізге! Қалайсыздар, достар, қалдарыңыз қалай? Мен студия жаққа қарай келдім. Одно и то же әңгіме айта беретін болсам, е? Жарайды енді, бопты. Сол студия жақтан енді өзімнің бір үміткерімді күтіп жүрген жайым бар. Көп адамдар жазады: бұрынғы ара қатынасты ұмытпадың, бүйттің, сөйттің, сол үшін бармаймыз деген сияқты. Жоқ, уайымдамаңыздар, смело келе беріңіздер дегім келеді. Күндеріңізге сәттілік! Бүгін эфирдемін. Мені сағынып қалдыңыздар ма? Келіп қалдым бүгін. Негізі тағы 2-3 күн Түркістанда болуым керек еді, бірақ аяқ асты ертерек шығып кеттім. Солай, бүгінгі образымды қазір көрсетемін сіздерге. У меня пришла моя посылка. Сейчас я иду на эфирге и потом покажу сіздерге. Как думаете, что это?